Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі қарастыратын тақырыбымыз Қазақстанның көлік саласының сипаттамасы. Көлік мемлекеттік және халықаралық еңбек бөлінісінің материалдық негізін құрайды. Барлық байланыс жолдары, көлік кәсіпорындары мен көлік құралдары дүниежүзілік көлік жүйесіне бірігеді. Көлік жүйесін дамытудың әсіресе аумағы өте үлкен елдер үшін маңызы ерекше. Сондықтан көлік жүйесін салаларына дамытуға бұл елдер көп қаржы жұмсайды. Ғылыми техникалық революция көліктің барлық түрлерінің қарқынды дамуына негіз болды. Бұл көліктер жылдамдығының артуынан, олардың жүк көтеру және тасымалдау мүмкіншіліктерінің кеңеюіне айқын көрінеді. Көлік қатынасы жоғары дамыған елдерде жақсы жолға қойылған. Көлік түрлері екі ірі тарапқа бөлінеді. Ол біріншісі өндірістік ішкі көлігі және көпшілік пайдаланатын көлік. Бидай жинауға қолданылатын көлік ол комбайн. Өндірістік ішкі көлігі заводтардың ішкі темір жол пункттері, автомобильдік және көлік жолдар, конвейерлер, транспортерлар, кран және тағы басқа көтергіш қондырғылар әдетте белгілі бір кәсіпорындарға қызмет етеді және ол тікелей өндіріс процесіне құрамдас бөлігі болып есептеледі. Көпшілік пайдаланатын көлік бұл келесі түрлерге бөлінеді: еңбек өнімдерін, дайын өнім, шикізат, шала фабрикада және тағы басқалар. Бір кәсіпорыннан екінші кәсіпорынға, өндіріс орнынан тұтыну пункттеріне тасымалдау үшін жүзеге асырады. Бұл топқа көпшілік пайдаланатын көліктің барлық түрі темір жол, өзен, теңіз, автомобильдік, әуе, құбыржолы көліктері жатады. Көпшілік пайдаланатын көлік еңбек өнімдерін тұтынатын орындарға өндірістік және жеке тұтыну жеткізе отырып, өндіріс процесін одан әрі жалғастырады. Келесі жолаушылар тасымалдау ісінде жүзеге асырады. Құрлық көліктері үшке бөлінеді: автомобиль көлігі, теміржол көлігі, құбыр көлігі. Автомобиль көлігі. Автомобиль көлігінің үлес салмағы жыл сайын арта түседі. Оған дәлел тас жолдардың ұзындығының құрт өсуі. Қазіргі кезде дүние жүзі бойынша олардың жалпы ұзындығы 25 миллион километрге жуықтады. Бұл көрсеткіш жөнінен әсіресе ақшта айрықша көзге түседі. Мұнда 1000 адамға шаққанда 600 автомобильден келеді. Автомобильдік жолдардың ұзындығы жөнінен де 5 миллион километр ақш жетекшісі орын алады. Қазақстанда автомобильдер жолының ұзындығы 95 мың километр. Қазақстан автомобильдер жолдары екіге бөлінеді. Біріншісі республикалық деңгейдегі жалпы ұзындығы 22,2% құрайды. Екінші жергілікті деңгейдегі жолдың жалпы ұзындығы 77,8% құрайды. Темір жол көлігі дүние жүзіндегі темір жолдың жалпы ұзындығы 1 миллион 250 мың километрге жуық. Темір жолдың ұзындығы жөнінен де ақшта алда келеді. Бірақ жолдардың жиілігі Батыс Еуропада өте жоғары. Онда 100 квадратный километр жерге 10 километр темір жол тиесілі болады. Жүк айналымындағы темір жол үлесі 15% шамасында. Кейбір елдерде темір жол мен автомобиль жолдарының ұзындығы 1000 километр. Енді кестеге қарайтын болсақ, мында қарастырылған елдер: ақш, ресей, үндістан, қытай, франция, германия, жапония. Темір жол ақшта 245, ресейде 86, үндістанда 62, қытай 58, франция 35, германия 45, жапония 27. Автомобиль жолдары ақшта 5640, ресейде 620, үндістанда 834, қытайда 880, франция 745, германия 481, жапонияда 1131 километр. Қазақстанда көлік жүйесі бұл су көлігі, көлік жүйесінің ажырамас бөлігі. Ол мұнай мен мұнай өнімдерін, ағаш және құрылыс материалдарын жаппай тасымалдауға тиімді. Су көлігінің көліктік басқа түрлерімен, ең алдымен темір жол көлігімен тоғысатын өзіндік ерекшелігі бар. Яғни кемелерден вагондарға және керісінше вагондардан кемелерге тию мүмкіндігі зор. Бүгінгі таңда су көлігі Қазақстанда өзен және теңіз көліктеріне бөлінеді. Өзен көлігі кеме қатынайтын өзендерге Жайық, Ертіс, Сырдария, Есіл, Іле, Қаратал өзендеріне, Балқаш көліне және теңіз көлігі.
Көлік құрылысы ол темір жол, автомобиль, су, әуе көлігі, құбыр желісі, нысандарын салу және қайта жаңғырту жұмыстарын жүзеге асыратын құрылыс саласы. Оған темір жол мен автомобиль жолдарын, аэродромдар, көпірлер, туннельдер, метрополитендер, алаптар, теңіз және өзен айлақтарын, каналдарын, магистралды, мұнай және газ құбырларын, вокзалдар мен деполар және тағы басқа көлік үйлерін салу, темір жол жүйесін электрлендіру, автоматика және телемеханика қондырғыларын орнату ісі жатады. 2003 жылғы Қазақстан ұзындығы 1500 километрден асатын Астана-Алматы автомобиль жолы іске қосылды. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.